Эфирде өңірлік коммуникациялар қызметі, армысыздар. Біз сіздермен дәстүрлі түрде өткізіліп жатқан 5 институционалды реформаны жүзеге асыру бойынша 100 нақты қадам ұлт жоспарының іс жүзінде асырылу тақырыбының аясындағы брифингтер шеңберінде бас қосып отырмыз. Осы орайда аталмыш алаңға Приозерск қаласының әкімі Қайрат Амангелдіұлы Қамзин ат басын тіреп отыр. Добрый день, уважаемые коллеги, представители средств массовой информации. Добро пожаловать на площадку региональной службы коммуникации. Мы продолжаем серию брифингов на тему 100 конкретных шагов по реализации 5 институциональных реформ. Сегодня у нас в гостях акимат города Приозерск. Қадірменді Қайрат Амангелдіұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті журналистер қауымы, әріптестер. Жергілікті атқарушы органдардың жұмысы негізінен елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиясы, Нұрлы жол, болашаққа бастар жол, ұлт жоспары 100 нақты қадам, атты ұлттық бағдарламалар, 5 институционалдық реформаларды және Қазақстан халқына арналған жыл сайынғы жолдауларында алға қойған міндеттерін орнақты шешуге бағытталды. Увеличилось количество действующих субъектов малого и среднего бизнеса на 12% и объем выпускаемой продукции на 6%. Объем розничного товарооборота составил 1 155 миллионов тенге, что на 10% больше уровня прошлого года. В связи с совершением реализации комплексного плана социально-экономического развития города Приозерск, утвержденного постановлением правительства, на 20% снизился объем инвестиций в основной капитал. И 121,5% к уровню 2015 года составил объем производства промышленной продукции в стоимостном выражении. ИФО составила 48,7% в связи с уменьшением содержания свинца в руде с 9% до 3% у градообразующего предприятия. Объем строительных работ 964,3 миллиона тенге или 63% к плану. Ввод жилья в эксплуатацию 1694 квадратных метров или 101% к плану. В 2017 году планируется завершение строительства реконструкции 3 домов площадью 6627 квадратных метров, что позволит уменьшить очередность на 137 человек. Объем валовой продукции сельского хозяйства составил 92 миллиона тенге или 127,6% к плану. Индекс физического объема 112,6%. Доходы в местный бюджет сложились в сумме 177 миллионов 800 тысяч тенге, что составляет 117,8% к уровню прошлого года. Продолжается работа по сдерживанию цен на социально значимую продукцию. На еженедельной основе на центральной площади проводятся ярмарки сельскохозяйственные. Заключены меморандумы с владельцами магазинов, активно завозится продукция из областного стабилизационного фонда. Планируемые противоэпизодические мероприятия за 9 месяцев полностью выполнены. Идентифицировано 1984 головы сельскохозяйственных животных. Что касается среднего ремонта автомобильных дорог. В этом году на ремонт дорог выделено 11,5 миллионов тенге. Из них из областного бюджета 10 миллионов тенге. На средний ремонт мы уложили 730 метров погонных асфальта и установили 9 дорожных знаков. Из городского бюджета на ямочный ремонт выделено 1,5 миллиона тенге. При этом я хотел бы, коллеги, акцентировать внимание, что с 2013 года по 2016 год доля дорог в удовлетворительном состоянии мы увеличили с 60% до 80% за 4 года. В целом, на ремонтную кампанию по подготовке объектов к отопительному сезону за счет всех источников финансирования выделено 617 миллионов тенге. Все работы по подготовке объектов соцкультбыта, жилых домов, сетей, теплоснабжения, водоснабжения, канализации, электрических, трансформаторных подстанций были выполнены в полном объеме. Поэтому отопительный сезон в городе Приозерск проходит без никаких-то технологических срывов и нарушений. Министерством обороны Республики Казахстан в период с 18 апреля в течение 2 месяцев в районе военного аэродрома Камбала были проведены специальные тактические учения «Жарден-2016», во время которых было демонтировано с последующей рекультивацией более 70 промышленных зданий, военных объектов, которые долгое время стояли в разбитом состоянии и были полностью проведены благоустроительные работы. Продолжается работа по легализации имущества и денежных средств согласно 41-му шагу плана нации. Членами городской комиссии активно проводятся встречами с коллективами, с населением, проводятся круглые столы, брифинги, постоянно у нас выходят статьи в нашей городской газете «Приозерский вестник».
На сегодняшний день по городу легализовано 4 объекта на сумму 36 миллионов тенге. На рассмотрении нашей городской комиссии по легализации находится еще 5 заявлений на сумму 31 миллионов тенге. Также коллективы информируются о переходе на всеобщее декларирование доходов и расходов с 1 января 2017 года для государственных служащих с последующим поэтапным переходом для всех граждан согласно 42 шага. В текущем году по программе «Дорожная карта бизнеса-2020» по механизму субсидирования процентной ставки областным координационным советом продержан проект ТО «Кайсар» на сумму 70 миллионов тенге. Данный проект частично субсидирован через Фонд поддержки предпринимательства «Дому». Выделен один безвозвратный грант в сумме 3 миллионов тенге на проект по открытию тренажерного зала, в том числе для инвалидов. Сам этот предприниматель является инвалидом 3-й группы, будет закуплено специальное спортивное оборудование и будет открыт новый тренажерный зал. Также по этой программе предусмотрено 14,5 миллионов тенге для выдачи микрокредитов нашим предпринимателям. В настоящее время на рассмотрении в Карагандинском филиале Фонда поддержки предпринимательства, Фонде поддержки сельского хозяйства находится у нас 3 проекта нашего бизнеса, 2 проекта у нас еще находятся в стадии подготовки документов. В соответствии с 56-м шагом в регионе зарегистрировано ТО «Инказинжинирик» с 51% участия инвесторов из города Алматы и 49% участия предпринимателей из города Башкортостан, Республики Башкортостан, город Чебоксары. Планируется открыть производство приборов учета, автоматизированных тепловых пунктов и манометров. Данному предприятию в доверительное управление передано 2 объекта коммунальной собственности. Предпринимателями уже начаты ремонтные работы, подведена необходимая инженерная инфраструктура. Во исполнение 57-го шага плана акции в мае месяце на базе лечебно-оздоровительного комплекса «Балхаш», построено медицинским центром управ делами президента, акиматом города совместно с областной национальной палатой предпринимателей Атамикен организовано проведение первого межрегионального туристического форума по привлечению инвесторов из ближайших регионов. То есть у нас здесь участвовали предприниматели с города Алматы, Алматинской области, Джамбульской области и города Астаны. В феврале текущего года Координационным советом области одобрен проект ТО «Макося» по реконструкции 4-этажного гостиничного комплекса «Гранит» с общим фондом 46 номеров для единовременного проживания до 100 человек на субсидирование процентной ставки. Стоимость данного проекта 90 миллионов тенге, будет создано 16 новых рабочих мест после открытия этого гостиничного комплекса. Разработан проект ИП Бернацкого, предприниматель из города Алматы, по строительству комплекса «Варадера-Балхаш» стоимостью более 50 миллионов тенге. Данному предпринимателю мы предоставили земельный участок в частную собственность. В настоящее время предпринимателем разработан рабочий проект, получены все необходимые заключения. Этот предприниматель из города Алматы специализируется на туризме. У него под брендом «Варадера» на озере Алаколь имеется такая же туристическая база, называется «Варадера Алаколь». В областную карту поддержки предпринимательства от региона включен проект ТО «Ертай» по модернизации и расширению Приозерской обогатительной фабрики. На 2017 год для включения в карту готовим проект «Инкас-инжинирик», как я говорил выше, предприятие по производству автоматизированных тепловых пунктов, манометров, приборов учета. Общая стоимость проекта более 300 миллионов тенге. После его полного запуска в эксплуатацию, это планируем мы или же в конце 2017 или в начале 2018 года, будет создано 22 рабочих новых места по городу Приозерск. В текущем году также продолжается работа по реализации государственных отраслевых программ. По программе развития регионов до 2020 года из республиканского бюджета выделено 10,5 миллиона тенге на продолжение строительства инженерной коммуникации к восстанавливаемому дому по улице Достык-29. В рамках реализации 35 и 36 шага плана нации, 100 конкретных шагов, предполагается введение в рыночный оборот земель сельхозназначения для эффективного использования. По городу инвентаризация сельхозугодий, вовлеченных в оборот, проведена в 2014 году, в ходе которой установлено, что неиспользуемых земель сельхозназначения в городе не имеется. С начала года заключено 12 договоров купли-продажи, 48 договоров аренды, 9 договоров купли-продажи права аренды земельных участков, в результате чего в бюджет поступило более 2 миллионов тенге, что составляет 110% к уровню прошлого года. Во исполнении 32-го шага
плана нации разработана карта уголовных правонарушений по городу Приозерск. Данная карта уголовных правонарушений размещена на сайте правовой статистики. По 80-му, 85-му, 89-му и 90-м шагам проводится целенаправленная работа. Біздің алдымызда тұрған басты міндеттердің бірі елбасының халыққа жолдауын насихаттауды жүзеге асыру. Осы бағытта негізгі рөлді 15 адамнан құрылған ақпараттық топ атқарады. Осыған орай ақпараттық топ 4 облыстық, 25 қалалық кездесулер өткізіп, 7000-нан астам адам қамтыды. Қазақстан Республикасының 25 жылдық мерейін тойын атап өту аясында 30 аса қоғамдық маңызы бар мәдени бұқаралық іс-шаралар өткізілді. 100 нақты қадам ұлттық жоспарының 90-шы қадамын орындау мақсатында барлық өткізілген іс-шаралар облыстық, қалалық, бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланды. Баспа беттерінде барлығы 200-ден аса мақала жарықтандырылды. Дін саласындағы шаралар мемлекеттік дін саясатын насихаттау және түсіндіру үшін сонымен бірге дін экстремизмінің алдын алуға бағытталған. Осы бағытта дін саласындағы ақпараттық насихаттау тобы мүшелерімен 26 кездесу өткізілді. Және облыстық үкімет емес ұйымдармен бірлесіп, қала жастарымен халық ішкі істер бөлімі және білім беру мекемелерімен 2 шара өткізілді. Облыстық және жергілікті Приозерский вестник газет беттерінде дін тақырыпта барлығы 17 мақала жарыққа шықты. Мәңгілік ел жалпы ұлттық патриоттық идеялар негізінде және 85-ші қадамы орындау мақсатында жастардың қатысуымен 47 шара ұйымдастырылды. Ардағым ардагерім жобасы аясында қаламыздың ерліктер қозғалысы мен белсенді жастары бірігіп, қаламыздың 16 ардагеріне көмек көрсетілді. Биыл жастарға атты жастар қоғамдық бірлестігі қалада ашылған болатын. Қоғамдық бірлестіктің мақсаты жастарға патриоттық тәрбие беру, мәдени іс-шаралар өткізу. Число занимающихся физической культурой и спортом составляет более 4000 человек, охват 31%. По городу проведено 34 спортивно-массовых мероприятия, в которых приняло участие более 3500 человек. В 12 выездных соревнованиях приняли участие 87 спортсменов нашего города. Одним из важных приоритетов обновления образования является переход на 12-летнее обучение. В организациях образования учащиеся первых классов перешли на 5-дневные занятия. Предметы преподаются с внедрением 3 языков. Специальные курсы для подготовки к работе с первоклассниками прошли 9 учителей начальных классов. Более 50 учителей-предметников прошли курсы по методике обновленного содержания. Курсы методистов, координаторов, директоров, школьных тренеров, школьных координаторов прошли 9 человек. В целях развития функциональной грамотности учащихся путем расширения лабораторий робототехники, технического моделирования и конструирования закуплено 10 рабочих и 10 дополнительных комплектов для работы. Курс робототехника ведется в 7-8 классах, отводится 2 часа от вариативной части учебного плана. Всего участвуют 45 учащихся. Дополнительное образование представлено Центром детского юношеского творчества «Досык», в котором работают 3 отделения – художественное, спортивное и музыкальное. Одним из основных направлений является социальная политика и реализация целенаправленных мер по социальной поддержке уязвимых слоев населения. За 9 месяцев мерами социальной поддержки охвачено 110 семей на общую сумму свыше 2 миллионов тенге. По решению местных представительных органов оказана материальная помощь 1010 социально уязвимым гражданам на сумму свыше 5,5 миллионов тенге. Из небюджетных источников оказана помощь в праздничные дни на сумму свыше 2,5 миллионов тенге. Во исполнение 84-го шага плана нации в рамках проекта «Орлев» по городу охвачено 3 семьи из 12 человек, которым выплачена обусловленная денежная помощь в сумме 413 тысяч тенге. Всего по городу трудоустроено 504 человека. На общественные работы направлено 265 безработных. На социальные рабочие места 54 человека. На молодежную практику 28 выпускников. На профобучение направлено 78 человек. Во исполнение 33-го шага плана нации за 9 месяцев текущего года из 6 лиц, состоящих на учете в службе пробации, трудоустроено 4. Наказание социальной помощи лицам, вернувшихся из мест лишения свободы, в местном бюджете предусмотрено 424 тысячи тенге. По первому направлению программы «Дорожная карта занятости 2020» на 3 проектах освоено 23,3 миллиона тенге, создано 9 рабочих мест. Дополнительно выделено 110 миллионов тенге на реализацию 15 проектов в сфере ЖКХ и сфере образования. Будет создано
112 временных рабочих мест, из них через центр занятости 56 человек. По вопросам получения микрокредита по данной программе на открытие и расширение собственного дела проконсультировано 45 человек. Направлено 9 проектов в Фонд поддержки сельского хозяйства. Получили кредиты 3 человека на сумму 9 миллионов тенге. С сентября направлены на курсы профподготовки 3 человека, переподготовки кадров 15, на профобучение молодежи 9 человек, на профподготовку лиц в возрасте от 55 до 64 лет 1 человек. Формирование профессионального государственного аппарата реализуется в соответствии с 10-м шагом плана нации. Всего в городе Приозерск численность государственных служащих составляет 53 человека. На сегодняшний день имеется 7 вакантных должностей, из них 4 временных. С начала года на курсах повышения квалификации, переподготовки в Центре обучения государственных служащих обучилось 30 человек. До конца года еще один государственный служащий пройдет соответствующее обучение. Для дальнейшего карьерного роста, по плану карьерного роста, на должность руководителя отдела и заместителя назначены 2 работника местного исполнительного органа. В аппарате акима работает единый совет наставников, который закрепляется за впервые поступающими государственными служащими. На особом контроле находится работа по противодействию коррупции среди государственных служащих. С начала года проведено 5 лекций, 7 семинаров и круглых столов по противодействию коррупции. Что касается своевременности оказания государственных услуг, с начала года местным исполнительным органам из оказываемых 86 государственных услуг оказано 7520. Нарушения сроков и жалоб со стороны услугополучателей не было. В соответствии с 30-м шагом с 1 января текущего года в городе создана местная полицейская служба, которая состоит из 7 подразделений. Общая численность сотрудников местной полицейской службы составляет 35 единиц. Недокомплект 2 человека. Что касается проводимой работой акиматом совместно с отделом внутренних дел по профилактике правонарушений, хочу сказать следующее, что по городу установлено у нас 12 камер видеонаблюдения в местах, которые у нас наиболее криминогенные, это у нас по предложениям отдела внутренних дел. На всех объектах образования дополнительного, среднего, дошкольного также имеются камеры наружного и внешнего видеонаблюдения. Для обеспечения безопасности дорожного движения установлено 2 светофорных объекта, 76 дорожных знаков у нас в текущем году. В целях улучшения работы участковых инспекторов полиции акиматом проведена работа по укреплению материально-технического оснащения и ремонту опорных пунктов. Оснащены современной оргтехникой и мебелью 2 участковых пункта, которые затем переданы на баланс ДВД Карагандинской области. По результатам проведенного анализа работы местной полицейской службы за 9 месяцев наблюдается снижение количества преступлений, совершенных в общественных местах на 35%, на улицах на 40%. Увеличилась раскрываемость по тяжким и особо тяжким преступлениям на 21%. Но вместе с тем имеется один у нас небольшой недостаток. Пошел рост с начала года по итогам 9 месяцев. Увеличилось количество преступлений, совершенных в состоянии алкогольного опьянения, на 4 единицы, что всего было совершено с начала года 10 преступлений. В соответствии с планом мероприятий мы с отделом внутренних дел разработали. Будем проводить активно дальше, продолжать с нашими участковыми, полицейскими, с их помощниками, активно проводить разъяснительную работу, что думаем, что к концу года данный показатель роста не будет больше. Согласно 97-го шага, в целях расширения возможности граждан участвовать в процессе принятия решений через развитие местного самоуправления создан территориальный совет местного самоуправления из 17 человек. Проведено 5 заседаний совета, на которых рассмотрены и обсуждены актуальные вопросы, социально значимые проблемы. По результатам заседаний членами совета даются практические рекомендации и предложения по их решению. В соответствии с 99-м шагом в городе создан общественный совет в составе 9 человек. С начала года общественным советом проведено 20 заседаний, рассмотрено 12 проектов нормативно-правовых актов, 11 общественных слушаний. Заслушаны 10 отчетов руководителей государственных органов. В местной газете «Приозерский вестник»
И на сайте государственных органов опубликовано 5 статей согласно работе нашего общественного совета. На сайтах размещен план работы на этот год. До конца года у нас еще будет 2 заседания общественного совета и 2 заседания территориального совета местного самоуправления. В дальнейшем вся работа местных исполнительных органов также будет направлена на исполнение поручений главы государства, правительства, центральных исполнительных органов и продолжение реализации программы Нурлужол, которая будет переформатирована в новую программу Нурлужер, посланий президента страны и реализацию правительственных и отраслевых государственных программ. Коротко, коллеги, у меня все. Спасибо за внимание. Благодарим за выступление. Құрметті әріптестер, енді сұрақ сауал сессиясына көшуге рұқсат. Бізде у нас на очереди Казахстан Караганды, пожалуйста. Александр Крылов, Казахстан, телеканал Казахстан Караганда. В последнее время мало в СМИ встречается материалов о Приозерске. С чем это связано? Спасибо за вопрос. Уважаемые коллеги, уважаемые журналисты, что касается всю работу, я вкратце попытался осветить все аспекты работы местного исполнительного органа, всех наших коллег. Также я хотел еще дополнительно сказать, что в связи с реализацией комплексного плана социально-экономического развития нашего города. По городу в течение 13, 14, 15 года была активно проведена работа по улучшению благоустройства, по ремонту кровель фасадов многоэтажных жилых домов. Как я сказал, проведена большая работа по ремонту автомобильных дорог. Все практически злободневные вопросы касаемо блока жилищно-коммунального хозяйства, подготовки к отопительному сезону, ремонту котельной, мы все постарались максимально все проблемные вопросы снять, поэтому таких каких-то сильно больших проблем нету, и поэтому таких каких-то отрицательных, негативных в СМИ не выходит, больших каких-то жалоб на мое имя, на блок Акима области не поступает от жителей. Все, спасибо. 5-ші Қарағанды, мархабат. Бесінші канал, Бақыт Күлматова. Мен сауалым және айтып өттіңіз, мүгедек жандарға тренажерлық зал ашқалы жатырмыз деп. Осы залда қанша адам бара алады осы залға? Сосын екінші сауал, ішімдік ішкен күйде қылмыс жасаушылар көрсеткіші жоғарылады деп айтып өттіңіз. Қазақша айтып берсеңіз, неліктен жоғарылап жатыр, нендей себеп, әлде тәртіп сақшылар аздық етіп жатыр ма? Рахмет. Тренажерлық залға байланысты. Мүгедектерге арнап тренажерлық зал ашамыз дедіңіз, орысша. Соны қазақша айтып берсеңіз, қанша адамға қызмет көрсетіледі о жерде? Рахмет. Сұрақтарыңызға рахмет. Мұны мен жаңа айтқандай, қала бойынша биыл 3 миллион теңге бөлінген болатын. 3 миллион теңге ол кредит емес, несие емес, ол безвозвратный грант деп, оған бір жеке кәсіпкер бизнес-план дайындап, оны координационный совет бойынша біз өткіздік. 3 миллион теңге оған бөлінетін болады. Соның ішінде, бизнес-план ішінде спорттық бүкіл тренажерлар алады. Именно мүгедек адамдар келетін болады. Бүкіл біз жеке кәсіпкерге көмек көрсетіп, жергілікті помещение оған тауып, соған біз көмек көрсеттік. Енді біз жоспарлап отырмыз. Қаңтар айында жаңадан штанг зал қалада ашылатын болады. Екінші сұрақ бойынша сіз дұрыс айттыңыз. Мен жаңа айтқандай, қала бойынша бір статистический енді мәліметтер шықты. Увеличение числа преступлений, совершенных в состоянии алкогольного опьянения деген. Биыл сондай қылмыс 6 болса, биыл 10 қылмыс болған. Соның ішінде біз ішкі істер бөлімімен бірлесіп жоспар дайындап отырмыз.
сол жоспар бойынша участковый полицейскими бірге біздің мемлекеттік құқықтық бөліммен бірлесіп біраз жұмыс атқарылатын болады. Жұмыстың ішінде бүкіл мекемелер, бүкіл жастар солармен дөңгелек стол, лекциялар өткізетін болады. Біз ойлаймыз, енді жыл соңына дейін сондай преступление қала бойынша болмайды. Рахмет. Караганда, следующий первый Карагандинский готовится. Анна Строкова, индустриальная Караганда. Карат Амангельдиевич, два вопроса. Предполагается, что гости грядущей Экспо 2017 посетят другие города Казахстана. Попал ли Приозерск в этот список и как развивается туризм? И второй вопрос. Есть некоторые жалобы жителей на то, что дворы не благоустроены, нет детских площадок, к примеру. Планируется ли какая-то работа в этом направлении? Спасибо. Спасибо за вопрос. Да, действительно, в связи с тем, что город Приозерск находится у нас прямо на береговой линии нашего уникального озера Балхаш, у нас в сфере туризма разработан ряд проектов. Как я сказал, мы совместно в этом году, в мае месяце, совместно с карагандинским филиалом Национальной палаты предпринимателей Атамекен провели большой первый региональный форум. Из средств массовой информации мы всех приглашали. Из Астаны приезжал канал 24 КЗ. Приезжали предприниматели с города Алматы, крупные предприниматели Алматинской области, Жамбульской области, с города Астаны и, конечно, предприниматели с Карагандинской области и наши местные предприниматели. В связи с этим в настоящее время у нас имеются к реализации несколько проектов в сфере туризма. Как я уже сказал, это у нас прошел через Координационный совет и был поддержан областным координационным советом проект по реконструкции гостиничного комплекса «Гранит». В нем планируется при его открытии 46 номеров, единовременно может отдыхать до 100 человек. Был проведен координационный совет под председательством акима области. Предполагается помочь данному предпринимателю по механизму субсидирования процентной ставки через Институт развития, фонд предпринимательства ДАМУ. Также, как я и сказал, предприниматель из города Алматы, индивидуальный предприниматель господин Бернацкий обратился к нам. Мы ему соответствующий земельный участок передали в частную собственность. Он по Казахстану, скажем так, продвигает свой бренд туризма, в сфере туризма, это Варадера. У него имеется большая туристическая база на берегу озера Алаколь, называется Варадера Алаколь. Такую же базу он хочет аналогичную у нас в городе Приозерск построить, называется Варадера Балхаш будет. Стоимость проекта более 45 миллионов тенге. По окончанию его будет создано более 15 рабочих мест. Рабочий проект этим предпринимателем уже разработан. С органами архитектуры города Приозерск этот проект мы ему согласовали. В настоящее время он уже готовит строительные материалы, потихоньку в город завозит. Как только будет погодные условия позволять, в следующем году мы начнем совместную реализацию этого проекта. Также у нас есть несколько предпринимателей, если их по фамилии назвать, индивидуальный предприниматель Инструментов, Халиков, индивидуальный предприниматель Коленская. Они разработали свои небольшие проекты по открытию небольших тоже туристических небольших баз-зон. В связи с этим также будет предпринимателям оказана всяческая помощь. Земельные участки им уже предоставлены акиматом города. Плюс после проведения первого регионального форума, на котором мною был презентован генеральный план развития города, который мы 2 года назад утвердили на сессии областного маслихата, совмещенно с проектом детальной планировки, который направлен на чисто развитие туризма в нашем городе. Предприниматели Алматинской области, города Алматы также им заинтересовались. В следующем году будут активно они свои идеи нам предлагать. Что касается второго вопроса, да, действительно, благоустройство, конечно, дворов требуется. В связи с тем, что мы основные свои силы направили в течение 2013 года по 2016 год на ремонт наших внутригородских дорог. При этом, еще раз повторюсь, доля дорог, находящихся в удовлетворительном состоянии, за эти 4 года мы 60 до 80% подняли.
Все, со следующего года мы комплексно будем заходить и благоустраивать наши дворы. Соответствующие средства сейчас при утверждении бюджета 17-19 года будет в городском бюджете предусмотрены. Пока мы планируем охватить всего в городе 24 двора, 71 у нас дом, 24 двора, пока мы планируем из них ровно половину, 12 дворов охватить асфальтированием. При этом во дворах, конечно, будут, чтобы наши автолюбители, когда паркуют машины, не заезжали на территории детских игровых площадок, будет отдельно предусмотрено стоянки для легкового транспорта. Также везде будут поставлены бордюры. При необходимости будет устанавливаться в тех дворах, где отсутствуют детские игровые площадки, будут устанавливаться малые архитектурные формы, балансиры, качели, песочницы, скамейки, урны. Вот пока планируем в следующем году 12 дворов, из 24 охватить 12 дворов. Спасибо. Бірінші қараған арнасы Приозер хабаршысы дайындалып отырсын. Бірінші қараған телеарнасы Жаңабек Наров. Биылғы жылы тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай елді мекендердің байырғы атауларын қайтарып беру, қайраткерлеріміз мерейтойларына орай аттарын беру, көше атауларын өзгертуге шешім шығарылған президент әкімшілігінің тарапынан. Сіздердің тарапыңыздан осындай қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, ұсыныстар бар ма, олар ескеріліп жатыр ма? Және де Приозерск атауының өзі атаған кезде тілімізді бұрап айтуға тура келеді, осындай өзгертулер бар ма? Екінші сұрағым. Приозерск аймағында Ресейдің қорғаныс әскери полигоны бар. Осы әскери полигондарды қайтарып беру, қысқарту мәселелері жүргізіле ме? Немесе экологиялық әсері қандай халыққа әсер етті ме? Рахмет. Сұрақтарыңызға рахмет. Енді бірінші сұрақ бойынша қалада жұмыс атқарылып отыр. Биыл біздің ұйымдар емес, үкіметтік емес ұйымдар мен атыма бірнеше ұсыныстар енгізді. Соның ішінде бізде бульвар Советская армия деген көшеміз бар, высоковольтный көше бар, гранитный көше бар. Сол төрт көше бойынша біз біраз халықпен кездесіп, олармен сөз сөйлесіп, олардың ұсыныстар бойынша бульвар Советская армии Жеңіс бульвар болып шықты. Высоковольтный көше, Қоржынтөбек көше болашақта болады. Үшінші көше, мен жаңа айтқандай, песчаная көше. Ол песчаная көше біз жоспарлап отырмыз, ол мамыр көше болады. Сондай біраз жұмыс атқарылып отырмыз. Енді полигон бойынша өзіңіз білгендей Ресей Федерациясы 2050 жылға дейін полигон Саршаған жалға алып отыр. Оның ішінде жалға алғандай 19 үйлер бар, бір мектеп, екі балабақша, сонсон әскери гарнизондар бар. Олардан ұсыныс келіп түсті, бізге бір балабақшаны беріп отыр. Енді қазір заң сәйкес бойынша біз олармен бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Келесі жыл жоспарда бар, қаңтар айында бізге бір балабақшаны берейін деп жатыр. Басқа олардан ұсыныстар келген жоқ. Жоқ, Ресейдің бағдарлама, Байқоңырда болды ғой, Ресейдің бағдарламасымен өтеді. Бізде қалада біздің екі мектебіміз бар. Ол 100% орысша, қазақша. Ресей Федерациясының азаматтарының балалары, оларда бір мектебі бар. Олардың заң бойынша олар орысша, олардың бағдарлама басқаша. Балалар бітірсе, диплом, ол диплом российского образца, ондай алады. Приозерск атауын өзін өзгертуге ұсыныс бар ма? Жоқ.
халық та бізде де сондай ұсыныстар келген жоқ. Рахмет. Қайрат Амангелдіұлы, енді мынау жаңа сіз жұмыс орындары және қанат қақты жобалар жөнінде айтып өттіңіз ресми тілде. Енді осы қазақ тілді аудиторияға ұқтырып берсеңіз. Енді қала бойынша, Ақбұлақ бағдарламасы бойынша біраз жоба іске асырылуда. 2013-2014 жылы Ақбұлақ бағдарламасы бойынша Приозерск қаласының екінші су қоймасы, су тазалау кешені және сумен қамтамасыз ету желілерін бөлшектеу жобасы жүзеге асырылды. Жобаның құны 1 миллиард 800 миллион теңге. Жобаны іске асыру барысында Лесная, Новая, Песчаная, Транспортная, Пушкина, Достық, Абай Батыр, Ағыбай Батыр көшелерінде 6635 метр темір су құбырлары пластик құбырларға ауыстырылған. Қазіргі таңда жалпы су шығынын анықтау барысында екінші су қоймасында су өлшеусін қоралы орнатылды. Екінші жоба Приозерск қаласының қалдық сулардың қайта жаңғырту жобасы 2020 жылдарға дейінгі аумақтарды дамыту бағдарламасы бойынша 2004 жылдан бастап жалпы сомасы 1 миллиард 955 миллион теңге құрайтын Приозерск қаласын қалдық суларды қайта жаңғырту жобасы іске асырылуда. Бас мердігер Қарағанды қаласы Қазстройстройтех жауапкершілігі шектеулі серіктестігі биыл республикалық бюджеттен 505 миллион теңге, облыстық бюджеттен 120 миллион теңге бөлінді. Жобаны іске асыру барысында келіспей жұмыстар атқарылды. 10 киловатт электр жүйесінің құрылысы, ұзындығы 4200 метр су желісі орнатылды, әкімшілік ғимарат құрылысы аяқталды. Жоба әлеуметтік сипатқа ие санитарлық эпидемиологиялық ахуалды жақсарту мәселесін шешеді. Сонымен қатар Балқаш көлі су қоймасының ластану қаупін жоюға әсерін тигізеді. Нұрлы жол бағдарлама бойынша бізде қалада бір проект асырылуда. Проекттің құны 140 миллион теңге. Панфилов көшесіне ити біз тартып отырмыз. Енді жоба биыл ноябрь айынға дейін бітіреміз. 29 очереднер енді жер учаскелерін береміз оларға. Қазіргі таңда кезекте 248 адам кезекте тұр. Рахмет. Рахмет, аха. Приозерск хабаршысы мархабат. Приозерский вестник газетінің тілшісі Қарабеков Нұрғали Қыдырмұратұлы. Жалпы менің сауалым жаңа Ақбұлақ бағдарламасына байланысты болатын. Қазір сіздің сұрауыңыз бойынша айтып өтті ол жайында. Жалпы қазір қалада жылу беру науқаны жүріп жатыр. Уақытында басталды, өте жақсы қарқынмен. Бірақ бұрыннан бері елдің ішінде мынадай сөз жүр. Приозерск қаласында ТЭЦ жылу электростанциясы құрылады деген. Осы мәселеге орай, осы жылу электростанциясы қашан құрылысы басталуы мүмкін? Бұл халықтың, тұрғындардың көкейінде жүрген сауал деп бағалаймын. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Енді мен жаңа айтқандай, енді қалада біз отопительный сезон мерзімде бастаған болатымыз. Енді соған ешқандай проблема жоқ. Сіз айтқандай жаңа ТЭЦ жоспарда болған. Енді қазіргі таңда ТЭЦ-тің проектно-сметный документация қазір оны өзгерту керек. Соған бірталай ақша керек. Енді сондай қазір ақша бюджетте қаржыландырылмаған. Сонымен ТЭЦ бір 5 жылдың ішінде
құрылысы болмайды. Енді мен қазақша мүлікті жария ету бойынша айтып өтейін. Мүлікті жария ету жөніндегі Мүлікті жария ету турасында айтып өттіңіз ғой, қажеті жоқ. Орталық Қазақстан сұрақ бар ма? Орталық Қазақстан газеті Нұрдос Кәрім. Жаңа айтып өттіңіз, Қайрат Амангелдіұлы. Өзі Көкшекөлдің жағасы туризм саласын дамытуға өте қолайлы жерде. Ал енді туризм көбіне ол өңірде жаз айларында жүреді. Қыс айларында қандай шаралар қолданып жатсыздар туризмді дамытуға? Рахмет. Енді қыста бізде тек қана туризм саласында тек қана рыбалка бар. Осыған орай мен жаңа айтқандай лечебно-оздоровительный комплекс Балқаш ашылды. Соған қыста бір 30-50 адам рыбактардан келеді. Сол жаңа туризмдің бір үлкен проект болған. Басқа ешқандай туризм бойынша қыста ешқандай шара қолданылмайды. У редакции Караганды будут ли вопросы? Енді мынау жаңағы баспасөз құралдарымен жұмыстарыңыз қалай жүріп жатыр? Өте ақпаратты қамтылуы өте аз деп жатыр, сол тұрғысында бір-екі ауыз қысқаша. Мен жаңа ғана айтқандай, баспасөз бізде акиматта бар. Бүкіл облыстық, республикалық біздің жергілікті Приозерский вестник беттерінде жылдан басынан бастап 200-ден аса мақала жарыққа шықты. Интернет сайттарымызда, бүкіл мемлекеттік органдарда, акимат аппараттың сайтында бүкіл информациясы толы. Оған кіріңіз болады, бүкіл информацияны содан алыңыз болады. Жақсы, Рахмет. Уважаемые коллеги, на этом мы завершаем сегодняшний брифинг. Все интересующие вопросы вы можете направить на электронную почту, указанную на экране. Мы благодарим всех присутствующих и всех приглашенных. Құрметті әріптестер, аталған тақырып шеңберінде келесі брифинг қараша айының 17-ші жұлдызында Абай ауданының әкімі Серік Жаманқұлұлы Шайдаров мырзаның қатысуымен өтетіндігін хабарлаймыз. Осымен бүгінгі брифинг межесіне жетті. Амандықта жүздесейік.